Армыстар құрметті көрмен, тікелей эфирде хабар арнасының жаңалықтары сіздермен Сағыныш Абикей. Бүгін Астанада Қазақстан Global Investment Roundtable 2-ші форум өтеді. Оған 650-ден астам ірі әлемдік компаниялардың және отандық бизнестің мемлекеттік органдардың өкілдері, әлемдік саясаткерлер, сарапшылар мен халықаралық ұйымдардың мүшелері қатысады. Шараның негізгі мақсаты еліміздің инвестициялық мүмкіндігін паш етіп, Қазақстанның экономикалық даму және бәсекеге қабілеттілігін талқылау. Сонымен қатар жиында жекешелендіру, агроөнеркәсіптік секторды дамыту, цифрландыру, энергетика, инфрақұрылым және логистика мәселелері қаузалады. Толығырақ алдағы жаңалықтар топтамасында айтамыз. Астана мерейтойы ұлттық мейрам ғана емес, халықаралық деңгейде атап өтетін айтулы мереке. Осы 20 жыл ішінде Астана аймақтық және ғаламдық дипломатия, халықаралық ынтымақтастық пен интеграция орталығы ретінде өзін таныта білді. Словакиялық дипломаттар елордаға осындай жоғары баға берді. Қазақстан-Словакия парламентаралық достық тобының басшысы Пётр Марчек Астананы урбанистік жобаның жетістікке жеткен үлгісі деп есептейді. Я думаю, многие страны могут иметь пример из Казахстана. Көптеги мемлекеттер Казахстаннан үлгі алу керек деп санайым. Маған Астанада жалпы мемлекетпен онда тұратын халықта қатты ұнайды. Қаладағы салынып жатқан пәтердің көптігіне таң қалдым. Қазақстанға Еуразия кеңістігінің көш басшысы болуына тілектеспін. Инфраструктура прекрасная. Астана жас қала, инфрақұрылымы керемет. Астанада тұратын жастар қаланың дамуына атсалысып жатқандарын мақтан тұтады. Астана бүгінгі таңда Еуразияның ең заманауи әрі қарқынды дам келе жатқан қалаларының бірі. Бас шаһарды гүлдендіруде елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың сіңірген еңбегі зор, дейді Латвияның байланыс министрлігінің өкілі Улдис Рейманис. Во-первых, хотелось бы всех поздравить. Ең алдымен, қазақ елін 20 жылдық мерейтойымен құттықтағым келеді. Ең бірінші президент Нұрсұлтан Назарбаевқа алғыс айтамын. Өйткені ол Астананың құрылысына үлкен күш жігер жұмсады. Бастысы, халықты сендіре алды. Нәтижесінде әсем қала күннен күнге көркейе түсті. Мен Астананы Дубаймен салыстыра отырып, оның қарқынды дамуына адамдармен қатар өзінің орналасқан жері де көп сеп болуда деп ойлаймын. Астана мен Латвия қалаларының жасыл технология саласындағы ынтымақтастығының келешегі зор. 20 жыл ішінде Астана заманауи қарқынды дам келе жатқан мегаполиске жаңа идеялар мен инвестиция тарту көзіне айналды. Астананы туған күнімен неміс саясаткерлерде құттықтап отыр. Бундестаг мүшесі Андреас Ян Астана Қазақстанның табысы мен гүлденуінің нышаны, оның геосаяси маңызы да артып келеді деп атап өтті. Мен Астанаға 2 жыл бұрын сайлау бақылаушысы ретінде бардым. Сол сапардан керемет әсер қалды. Астана көрікті қала. 20 жылда үлкен жетістіктерге жеттіңіздер. Астана маңызды саяси шешімдер қабылданатын орталық қайналды. Мысалы, Сирия жөніндегі бейбіт келіссөздер өткен. Халықаралық экспо көрмесінде табысты өтті. Мен шын жүректен Қазақстан елордасын 20 жылдық мерейтойымен құттықтағым келеді. Германияда білім алып жатқан қазақстандық студенттердің 6-шы форумы өтті. Бұл жолы кездесуді еліміздің сыртқы істер министрінің орынбасары Роман Василенко ашты. Ол өз сөзінде болашақ жастардың қолында екенін, ол үшін сапалы білім алу керектігін атап өтті. Олардың қатарында үздік шетелдік жоғары оқу орындарында мамандық меңгеруде бар. Ол үшін 25 жыл бұрын Қазақстан президентінің жарлығымен халықаралық болашақ шәкіртақысы бекітілген болатын. Ширек ғасырда 13 мыңнан аса қазақстандық студенттер осы стипендия егер атанды. Айта кете, Германия университетінде болашақ бағдарламасынан бөлек өз күшімен оқуға түскен жастар да бар. Форум аясында отандастарымыз өз жетістіктерін айтып, болашақ жоспарларымен бөлісті. Олар Қазақстаннан келетін түлектерге көмектесу үшін Германияға оқуға түсу, білім алу сынды тәжірибемен бөлісетін ашық канал құруды көздеп отыр. Мы хотим открыть канал, который будет... Біз Open Channel қағидасымен жұмыс істейтін ашық канал ашуды көздеп отырмыз. Онда кез келген адам Германияда білім алу туралы пайдалы видеосымен бөлісе алады. Басты мақсатымыз еліміздің барлық студенттеріне көмектесу. Мен 6-шы студенттер форумына шақырту алдым. Бұл кездесуде Германияда білім алғысы келетін студенттер үшін бағдарлама дайындап жатырмыз. Біздің жоба бойынша мамандық меңгеріп жатқан 6 қазақстандық студент бар. Жалпы осындай форумдар пікір алмасу үшін таптырмас мүмкіндік деп ойлаймын.
Алакөлдің оң жағалауындағы Акши ауылы жаз мезгілінде сауда көрігін қыздыратын болады. Мұнда экологиялық тазалығы жоғары жергілікті өнімдерді сатуға арналған арнайы орындар ашылмақ. Сөйтіп қымыз, шұбат, сусын көже, құрт, ірімші, кілегей сияқты ұлттық өнімдермен қатар қолөнер шеберлерінің түрлі бұйымдары туристерге ұсынылатын болады. Қазір бұл өңірде 180-ден астам туристік нысандар бар. Сауда нүктелері солардың жанынан ашылады. Сондықтан кәдесыйлар жасайтын шеберлердің де жұмыстары қыза түспек. Туристер тек суға түсіп күнге қыздырыну үшін келмейді, оларға танымдық дүниелер де қажет. Сол үшін біз жергілікті тұрғындарды өздерінің сусындары мен естелік болатын түрлі кәдесыйларын жұрт назарына ұсынуды аудандық әкімдікпен бірге ойластырып жатырмыз. Ақмола облысында биыл 5 жаңа мектеп ашылады. Солардың бірі Көкшетаудағы интеллектуалды мектеп лицейі. Білім ошағы шаһар жанындағы Сарыарқа атты жаңа мөлтек ауданнан бой көтерген. Нысан 4 гектар аумақты алып жатыр. Ғимараты 5 бөліктен тұрады. Жанында алып стадионы да бар. Мектептің құрылысына 1,5 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлінген. Былтыр жазда басталған құрылыс жұмыстары қазір толық аяқталуға жақын. Ұстаздар мен құрылысшылардың айтуынша, мұндай мектеп Көкшетауда бұрын-соңды болмаған. Ғимараты барлығы заманауи технологиялармен жабдықталса, білім беру жүйесі Назарбаев интеллектуалды мектептерінің бағдарламасына негізделмек. Айта кетейік, жалпы қазір Ақмола облысында бас аяғы 3120 орындық 8 мектеп салынып жатыр. Биылғы жылы біз осы IT мектеп лицейін ашайын деп отырмыз. Бұл 900 орындық қазақ тілінде оқытатын мектеп болады. Бұның ерекшелігі, енді бұнда балалар лицей сыныптармен қатар, мұнда тағы да жалпы білім беретін сыныптарда болады. Қазір кезде 350 баладан өтініш түсіп отыр осы мектепте оқысы келген. 95%-ға дайын мектеп. Осы 1-ші қыркүйекке дейін біз осы мектепті тапсыруымыз керек. Но біздің планымыз бойынша біз осы тамыздың басына, 1-2 тамызға ойлап отырып тапсырамыз деп. Қазіргі күні істеп отқанымыз тазалық, парталарды, стульчиктерді қою, сондай-сондай жұмыстар. Қызылорда облысының Шиелі ауданындағы барлық 22 елді мекеннің жолдары биыл ағымдағы жөндеуден өтеді. Бұл жұмыстарға өңірлерді дамыту бағдарламасы арқылы қаржы бөлінген. Осылайша ауылдарға кіреберіс жолдардың мәселесі толық шешімін таппақ. Сонымен қатар аудандық маңыздағы Шиелі, Қарғалы, Байкенже, Жаңақорған күре жолы күрделі жөнделмек. Бұл мақсатқа облыстық бюджеттен 615 миллион теңге қаралып отыр. Осылайша аудан жолдарының 84% қанағаттанарлық жағдайға келтіріледі. Көп ұзамай аудан орталығы Шиелі кентін екіге бөліп жатқан теміржол өткелінің үстінен автомобиль көпірін салу мәселесі де шешімін табады, дейді мамандар. Мына теміржол өткелінен өту мәселесін осыған қазір енді біз аудандық бюджеттен қаржысын бөліп жобалық сметалық құжаттамаларын дайындап, қазір мемлекеттік сараптамадан өткізіліп жатыр. Сол мемлекеттік сараптамадан өткеннен кейін республикалық бюджеттен біз қаржы сұрайтын боламыз. Қазақстандық мұрагер ансамблі әзірбайжандық Шеки қаласында өткен Жібек жолы халықаралық музыкалық фестивалінде концерттік бағдарламамен өнер көрсетті. Атырау облыстық филармониясының құрамындағы ұжым қазақ тілінде ән айтып, ұлттық нақыштағы композиция ұсынумен қатар әзірбайжан ансамблімен бірге басқа түркі тілдес елдердің музыканттарын сүйемелдеді. Сондай-ақ ұйымдастырушылар ұлттық домбыра күнін ерекше атап өтті. Жыл сайын өтетін Жібек жолы фестивалі биыл Түрксойдың 25 жылдығына арналды. Біз барлығымыз бірге Түрксойдың 25 жылдығын тойлап жатырмыз. Фестивальді Әзербайжанның халық музыкалық аспаптар ансамблі мен мұрагер ансамблі жүргізіп, Өзбекстан, Башқұртстан, Түркияның музыканттары өнер көрсетті. Жыл соңына дейін біз әр түрлі мемлекеттерде Түрксойдың мерейтойына арналған түрлі мәдени шаралар өткізуді көздеп отырмыз. Фестивальде өнерпаздардың барлығы өзінің ұлттық киімін киіп, фольклорлық музыкалық аспаптарымен өнер көрсеткеніне риза болдым. Біз ауқымды географиялық аумақты алып жатқан халықтардың ұлттық мәдениетін көрдік. Фестиваль өте керемет өтті. Әзірге келіп түскен жаңалықтар легі осымен тәмам. Жаңалықтарды сондай хабарлық кезет сайтынан да көре аласыздар. Алдар қазір тікелей эфирге таңғы хабар ақпараттық танымдық бағдарламасы шығады. Жібер болмаңыздар. Келесі эфирде қайта жүздескенше.